жыландыға шаршалаң тігілетін болды. Бауыржан Оспанов әлем чемпионатында қойылған рингті сатып алған екен. Іштен ойлаймыз ғой, анау ауыл әлем чемпионатында тігілген ринг келісе ме деп. Сонда Бауыржанның айтатыны, қазағырымда айт дейді, егер әлем чемпионы шыққан ринг жыландыда тұрса, оны балалар ұстап көрмей ме? Ата-аналар қарамай ма, ырымдамай ма, балаларын бокс үйірмесіне жазбай ма, олар дайындалмай ма, күндердің күнінде жыландыдан бір әлем чемпионы шықпай ма деп. Шықты Жанбек Әлімханұлы. Міне, көкіректі арман болатыны, мақсатқа жететін азаматтардың қандай жақсы. Оның қарсыласы, Жанбек Әлімханұлының қарсыласы, Джеффи Флас. Ағайынды Сейхімбаевтар болған Қанат және Мұрат. Соларға ұсыныс түсті. Оспан тарапынан айналайындар оу, ауылға барсаңдар қайтеді жыландыға. Боксты көтерейік деп. Келісті, барды. Міне, бүгін Жәнібек Әлімханұлы сіздердің назарларыңызда Сейхімбаевтан сабақ алған. Міне, қазір бапкері де қасында. Қарасырдан шыққан қос Сейхімбаев естеріңізде шығар, міне, қазір Мұрат Сейхімбаев көріп отырсыздар. Қанат кәсіпқой бокста осы өнер көрсетіп бір жарыс болған. Бәйгесі керемет, 10 мың доллар тіпті. Соны Қанат Сейхімбаев ұтып алған кезде болған. Джон Джин Ким, кореялық қазы, қазір реферлік қызметіне кіріседі. Сонымен 75 килограмм салмақ дәрежесінде Жәнібек Әлімханұлы, Азияның чемпионы, әлем чемпионы, оның қарсыласы Джеффри Флас. Азия ойындарында да, әлем чемпионаттарында да, Алла қаласа олимпиада ойындарында да Жәнібек әлі өзін көрсетеді деген сенімдеміз. Міне, енді өздеріңіз көресіздер, баға бересіздер, қандай жігіттің сол жыландыдан шыққандығын. Жоқ, бұл жерде жыландының шоқтығын биіктету мақсат. Қайта-қайта айта беру емес. Мың жыланды бар. Ауылдарда айтып отырмын да, қазақ топырағын. Кез келген жерден әлем чемпионы шығатыны мүмкін екендігін жеткізгіміз келіп отыр, ардақты ағайын. Шаршалаңда келіп қойыңыздаршы, бапкер шақырыңыздаршы, шығады. Қазақ талантты. Қазақтың алмайтын асуы, бағындырмайтын биігі болмайды бұл жалғанда. Міне, осы боксыңыз соған дәлел. Міне, қазір Жәнібек Әлімханұлы бүкіл адамдық бокс сериясындағы тұсаукесері. Алла қолдасын, айтарымыз осы. Қазір қарсыласының да шамасын байқайық. Джеффри Фласты да алай іздедік, былай іздедік, бірақ сол бір-екі кездесу өткізіп осы Пуэрто-Рико аумағында Панамерика ойындарында да бармаған сияқты осы. Міне, бүгін қазір кәсіпқой рингке ауыссам ба деген бір тәтті арманы бар екен. Арманы тәтті ақ, оған қол жеткізу дегенде бар. Міне, салған жерден сол қолды іске қосқысы келеді. Жәнібек, Жәнібектің сол қолы мығым, және соққан жерін енді қазір көресіздер. Алдыға шықпай қояқ, осы бокстың өзінің ыңғайына көніп еріп отырайық шөзі. Жекпе-жекті осылай тамашалап, міне, орта қашықтықтың королі Жәнібек жақында барған бетте сол жұдырық сілтейді қарсыласын. Қазір ойланып отырғанымыз қандай тактика таңдады екен? Оң қолмен ақырын жасқап барып сол қолмен отырғызушы еді ғой. Міне, өздеріңізді байқап отырсыздар. Содан кейін артық салмақ жоқ, артық ет жоқ. Тек қана қара күштен әлгі сөз бар ғой. Ай, қазір не болды? Соққылып деген жерінен табылған сияқты. Міне, болды ау деймін. Жәнібек Әлімханұлы не бары бәле деп болды, тілін шығарып қой, басын шайқап отыр, қайта деді. Құдай ау, әлем чемпионы мен кішкене көрмедім ба дейді ғой ары бары. Бірақ енді шама қайда? Әй, болды ау, енді кәріс рефериде қазір соған келісетін шығар. Міне, бір жарым минутта арманда жоқ, ол күліп отқан жоқ. Арманда кеттім дейді өзі, бір үш раунд жүргенде қайтер еді. Міне,
Жәнібек Әлімханұлы да түсінбеді деймін не болған. Айналайын Жәнібек өркенің өсе берсін, менің үстім болсын. Өз айтады, аға дейді, есіңізде ме дейді? Біздің ауылға келдіңіз ғой дейді. Камераңызды көтеріп. Сол кезде менен сұхбат алдыңыз ғой дейді. 6-шы класс оқимын дейді. Сонда арқамнан қағып айтып едіңіз ғой дейді. Жәнібек, кейін сен әлем чемпионы боласың деп. Берей ма? Берей. Мақтаныш па? Мақтаныш. Өмірді тек кешірмеппіз бе? Жоқ. Неге? Тай болатын, тұлпар болатын, аламанда бәйгі алатын Жәнібекті ауыл рингінде таныппыз. Ағайын, біз солмыз. Мой коллега говорил о том, что из любого маленького даже населенного пункта можно вырастить чемпиона мира, как, например, Жәнібек Әлімханұлы, выходца из Алматинской области, села Жыланды. Еще в начале 2013 года о Жәнібеке никто не знал о нем, а спрашивали, кто этот Әлімханұлы, кто его тренирует. И летом 2013 года Әлімханұлы стал чемпионом Азии, затем в блестящем стиле выиграл чемпионат мира. Вот он на ваших экранах практически не вспотел. Әлімханұлы уже в первом раунде отправил в нокаут своего соперника. В азиатских играх 2014 года в Инчхоне Әлімханұлы также выиграл очередную золотую медаль, выиграв всех четверых своих соперников, не оставляя им ни единого шанса. Его тренером является Мурат Секимбаев, который вернулся в Алматы после работы в Эквадоре. В национальной команде работал этот специалист и затем, вырастив Жәнібек Әлімханұлы, сделав его лучшим боксером в своей весовой категории. И Әлімханұлы сейчас демонстрирует нам свою силу, свой талант и то, что он может стать лучшим